Мал баққанға бітеді. Ата кәсіп өзінің өміршеңдігінің арқасында экономиканың негізгі факторына айналып отыр. Динамикалық даму аграрлық секторға тың серпін әкелді. Төрт түлік қыста қораға толып, жазда жайлауға сән бере бастады. Бұған мемлекет тарапынан жасалған қолдау себеп. Соның арқасында мал баққан кәсіпкерлер күн санап көбейіп келеді. Әскер Қабдырахманов 25-тегі қайратты жігіт. Жаста болса бас болып, өз кәсібін ашқан. Бүгінде шылқыған бай болмаса да дәулетті жандардың бірі. Барлығы да қарапайым еңбектің арқасы. Кәсіптен нәсіп тауып, мал басын көбейтті. Действительно хорошая программа. Шынымен тиімді бағдарлама. Төменгі пайыздық үстеме. Оған қоса 2 жылдық жеңілдетілген мерзім бар. Ол уақытта төле алып ақшаның басын құрап үлгеруге болады. Былтыр 2,5 миллион теңге алғанбыз. Биыл тағы да 15 миллион теңге несие алып отырмыз. Әскердің ақылшысы ата-анасы баласын жастайынан еңбекке баулып, мал бағудың дәстүрлі жолын көрсетті. Осының арқасында ауылдағы үлгілі де өнегелі отбасының біріне айналды. Ата кәсіптің арқасында нарықтан нәсіп тауып отыр. Жұмыс бар. Еңбек істеген кісілерге міне мал шаруашылығымен айналысып жатырмыз. Ойлаймын, балалардың міне түсініп, әке шешесін, міне елдің қамқорын міне. Қазір бұл шаруашылықта 150 бас әрі қара, 170-тен астам қой ешкі, 50-ге тарта жылқы бар. Оны бағып қағу үшін ауылдағы 6 бірдей жұмыссызды қасына алды. Қазақтың қаймағы бұзылмаған алтын бесігінде осындай саналы да сауатты жігіттер көп болса, елдің де келешегі кемел болатыны айқын. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Асқар Серғалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.